Бүгін Алматыда тамыдыға мүші мемлекеттердің кеден қызметі кинологиялық құрылымның біріншілігінде қызметтік иттермен көп сайыс бойынша 4-ші халықаралық жарыс аяқталды. Оған Қазақстан, Армения, Әзербайжан, Өзбекстан, Қырғыз және Ресей елінен келген кинолог мамандар өздерінің сенімді серіктестерімен қатысты. Қызметтік иттер 5 аталым бойынша сайысқа түсті. Жарыс барынша шынай жағдайда өтті. Кинологтар мен олардың ішшіл көмекшілері уақытша сақтау қоймалары, стадион мен әуежай және басқа орындарға тығылған заттарды іздеді. Жеке есепте Ресейден келген Анастасия Коршунова Браун атты итімен бірінші орынды еленді. Ал командалық есепте қазақстандық кинологтар бас жүлдені жеңіп алды. Асылбек Бейсенбаев пен Бауыржан Амангелдиев Ленгер және Центурион атты иттермен ең көп ұпай жинады. Жеңімпаздардың барлығы бағалы сыйлықтармен марапатталды. Мамандардың айтуынша, заңсыз есірткі бизнесіне қарсы күрес қызметтік иттердің пайдасы зор. Биыл солардың көмегімен 60 келден астам есірткі анықталып, қылмыскерлер тиісті жазасын алды. Әр командадан екі специалист кинолог шығады. Кинолог маман. Және де ол әрбір елдің ең мықты дегендер келді. Ол себебі оңай болған жоқ. Барлық жағынан тартысты өтті. Центурион қазір 8 жасында, өткен жыл бірінші орын Қазақстан бойынша бірінші орын алған.